Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы жалпы өзінің қара шаңырағын жан-жақты қуаттап алды. Бүгінгі күнде 2700 мешіт жұмыс істейді. Діни интеллект саласында университет ашты. Нұр Мубарак университетін ең бірі көн қол жеткен жетістік. Ол университетте бүгінгі таңда 21 Аль-Азхар академиясының профессорлары сабақ береді. Бұндай университет Орталық Азияда теңдесі жоқ. 9 медресе аштық. Ол медресенің қазіргі таңда 6-ауы колледж статусына ие болды. Наурызбай Қажы Тағанұлы келгелі көптеген іргелі жұмыстар бой көтерді. Әрине, пандемия тұспа-тұс келді десек те, өте оңтайлы, қазіргі заманға сай жолменен жұмыстар атқарылды. Халық арна ашып, муфтиятының төл арнасын қол жеткіздік. Муфтиятының жанынан Мұнара атты газет құрылды. Қазір күнде оның оқырманы өте көбейіп, тиражда өте көбейіп келе жатыр. Діннің тәлімін мен діни басқарма ресми орын айналысу керек. Қазір діннің атынан сөйлеу ол оп-оңай нәрсе болып қалды. Ешқандай жауапкершілікті сезінбей діннің шешімін, діннің сөзін айта салады. Ол оңай нәрсе емес, дін деген өте нәзік нәрсе. Дін жолы ол адамның рухани өмірін реттейтін жолда. Ол мысалы үшін адамның тәнін дәрігерлер емдесе, ал жанын, жан дүниесін, рухани дүниесін дін мамандары сөйлеу керек, дін реттей алады оны. Бұқаралық ақпарат құралдары дін мәселесін көтергісі келсе, міндетті түрде дін мамандарынан сұрап соларға жүгінген дұрыс. Бұл ауызбіршілікке алып келетін, ынтымаққа алып келетін үлкен жетістік.